Құрметті өнерсүйер қауым, 30-шы қазан күні Астана опера мемлекеттік опера және балет театрының камералық залында Қазақстан Республикасы композиторлар одағының 75 жылдық мерейтойына арналған концерт өтеді. Еліміздің мықты композиторлық мектебін қалыптастырған Ахмет Жұбанов, Евгений Брусиловский, Мұқан Төлебаев, Латиф Хамиди сынды классиктердің шығармаларын дәл осы кеште театр солистері нақышына келтіре орындамақ. Қазақ әуенін асқақтатқан қара шаңырақтың қуанышына куә болыңыздар. Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік академиялық қазақ драма театрында Ғарифолла есімінің Таңсұлу новелласының желісімен дайындалған сахналық туындының кезекті көрсетілімі болады. Ұлттық тағылым мен тәрбиені нақышты бейнелейтін Таңсұлудың театр репертуарын толықтырғанына көп уақыт бола қойған жоқ. Жаңа қойылымды тамашалап үлгермеген болсаңыз, сіз үшін сәтті күн туып тұр. Қадірлі біздің сүйікті театрымыздың көрермендері, сіздерді Ғарифолла есімінің Таңсұлу атты драмасына шақырамын. Ұлттық рухтағы сондай қазақи нақыштағы спектакль. Содан келіп, рухани байлық аламын десеңіздер, театрға келіңіздер, театрда кездесейік ағайын. Проспер Мерименнің Кармен повесінің желісін арқау еткен Талғат Теменовтің Карменсита фантазиялық қойылымы махаббат пен ғашықтық, сұлулық пен іңкәрлік сезімдері жайында сыр шертер, оған жету жолындағы риясыз күрес, өшпенділік пен озбырлық жайында сөз етер тартысқа толы туынды. Сұлулығынан айласы басым сыған қызының қылығын көргіңіз келсе, Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрына келіңіз. Наурыз жыл басы тіршілікке жан бітіп тірліктің қызу қайнаған шағы. Бұл мерекені халқымыз ерекше дайындықпен қарсы алады. Ұлттық үрдіс пен дәстүр жоралғылары дәл осы мейрамда жанданып, қазақи нышан көрініс табады. Осы құндылықтарды ұрпақ санасына қалай сіңіреміз? Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында қойылатын Наурыз думан сахналық ертегісі кішкентай көрермендерінің көңіліне жарқын жол тауып, тұнық тұма көздерін ашады. Аталмыш қойылым баланы жастан тәрбиелейтін танымдық туынды болмақ. Махаббат жасталғамайды. Көңілі жастың көкірегі сезімге толы. Қай уақытта, қай жаста болсын сүйген адамыңды кездестіру мезгілдің ерте кешіне бағынышты емес. Бастысы өз қалауыңды орындау. Надежда Птушкинаның «Пока она умирала» деп аталатын бұл туындысы махаббаттың қызықты да шынайы сәттерін тартып өтеді. Спектакльді Михаил Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрынан көре аласыздар. Михаил Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрында махаббат тақырыбының түйінін тарқатар тағы бір көрініс. Ерлі зайыптылардың өмірін суреттейтін Эрик Эммануэль Шмидттің «Малые супружеские злодеяния» қойылымы бір үйелменің тіршілік арқылы барлық отбасындағы ахуалды бейнелейді. Туындының сахналық нұсқасын жасаған режиссер Дмитрий Скирта. Бәйтен Омаров атындағы жас сахна театрында жаңалық. Отандық киноартистер ойнайтын француз драматургы Жанна Жененің пьесасы желісімен дайындалған жас режиссер Юрий Цайдың «Служанки» аталатын драмасы бай қожайынның апалы сіңілі үй қызметшілер жайында өрбетін оқиға. Басты рөлдерді Айнұр Ниязова, Салтанат Наурыз, Әсем Абдрахвасынды талантты кино жұлдыздар сомдамақ. Жаңаша қойылым сіздің тарапыңыздан да өз бағасын күтеді. Қостанай облыстық Ілияс Омаров атындағы Қазақ драма театры өзінің бай репертуарынан Марбайжиевтің «Кім кінәлі» драмасын ұсынбақ. Бұл қойылым өз кезегінде көрермен тарапынан сұранысқа ие танымал қойылымдардың бірі. Көңілді күй сыйлайтын сапалы дайындалған туынды уақыт өтсе де мазмұнын жоғалтпақ емес. Бұл күні Қостанай облыстық орыс драма театры америкалық драматург Эдвард Олбидің «Все в саду» пьесасының желісіне құрылған «Цена престижа» деп аталатын спектаклін сахналайды. Ақшаға сенген отағасының атаққа құныққан құлқыны отбасының берекетін қашырып тынады. Өңшең шапаныңа қарап сыйласатындармен ымыралас болу тегінде жақсылыққа апармасы анық. Өмірін абырой жинауға арнаған жанның азабы көрерменге сабақ.